Ал Беларусь ұлттық қауіпсіздік комитеті халықаралық электронды төлем жүйелері саласында әрекет еткен қылмыстық топты әшкереледі. Оның мүшелері қаржыны заңсыз конвертациялап, ақшаны қолма-қол айналымға шығарып жүрген. Осылайша қылмыскерлер тапсырыс берушілеріне салық төлеуден жалтаруға көмектесіп келіпті. Арнамызға берген сұхбатында ұлттық қауіпсіздік комитеті баспасөз қызметінің жетекшісі Дмитрий Побяржин, ұсталғандардың электронды амиандары арқылы өткен заңсыз айналымы 54 миллиард Беларусь рублін құраған мәліметті. Бұл 3,5 миллион долларға шамалы сома. Алаяқтар шифрлы байланыстың түрлі тәсілдермен қатар электронды амиандардың күрделі желісі мен жергілікті және шетел операторлардың сим-карталарын қолданған. Қазір 300-дей қылмыс оқиғасы анықталып, салық төлеуден жалтарған ондаған адамның есімдері белгілі болды. У задержанных изъято специальное электронное оборудование, которое... Төлемдерді қабылдайтын арнайы электронды құрал жабдық. Беларусь пен шетел банктерінің көптеген пластик карталары тәркіленді. Қылмыстық топқа кірген 50-ден аса адам анықталды. Күдіктілерге қарсы ұйымдасқан топ құрамында заңсыз кәсіпкерлікпен айналысу бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Оларға мүлкін тәркілеумен қатар 7 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы шығарылуы мүмкін.